Баршаңызға сәлем, қайырлы күн достар. Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге өте дәмді және оңай дайындалатын печеньенің жасалу жолын көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Бұл үшін бізге 2 жұмыртқа, сары май, қант, жаздық литер және ұн қажет болады. Ең әуелі сары майымызды ертіп аламыз. Одан кейін ұнымызға разрыхлитель саламыз және жақсылап араластырып аламыз. Осыға 2 жұмыртқа, онан соң қант, содан кейін ертілген сары майымызды құямыз. Оны миксердің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Міне миксерлеп алдым. Енді осының үстіне ұнымызды 2 бөліп саламыз. Бірінші бөліп салдым. Енді миксердің көмегімен жақсылап араластырамын. Содан кейін қалған екінші бөлігін саламын. Тағы да араластырамын. Біздің массамыз дайын. Осындай болып шығады. Енді осы массаны қалташаға саламыз. Менде осындай насадканы салдым. Кез келген насадканы салсаңыздар болады. Массамызды қалташаға салып аламыз. Пешімізді 180 градусқа қыздырып қоямыз. Противеньге пергамент қағазын төсеп аламыз. Оның үстіне осы насадканың көмегімен массамызды құйып шығамыз. Енді қызып тұрған пешке 180 градуста 20 минутта пісіріп аламыз. Біздің печеньелеріміз дайын, осындай әдемі болып шығады. Мен бұл жерде 2 насадка пайдаланғанмын. Сіздер де кез келген насадканы пайдалансаңыздар болады. Осындай дәмді әрі оңай жасалады. Сіздерге де жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Мен болғандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.